Мен зиялардың клубында бірге сөз бұрда, отырғандардың ұйапысы біздің зиялар ұйлы бәрсенәлі. Әм, мен сұшы сәхнеден, сұшы юбилейді зиялар клубына бейіл бұлырға 25 жыл. Менен білен бірге іштеген, бірге алып барған бүді түшілеріне, Фирдеус Жақфаровқа, Суфия Ханымғаның тұрмыш үйтәріне. Мен бек зұр рәхмәді білдірім. Рәхмәді түшсін. Фирдеус бойындар ішінде бұл кандидат науи, ол профессор болды, доктор сені защищать етті. Оныңлары әлі нишақты болды, мен құрылғаным аның білен. Шолдың дұс керілі, ешілікте қорқылық дұсларымыз ол біз қалар бізіне. Софья білен Фирдеус, рәхмәт дұсы. Әмінен ұрылдар, ұшы біздің тұлыққа еге тұрған. Мен жей күні ауылдан шалдыратын бір-екі мәртебе, ұрылдар бізі юқ, тұрып күні алмады. Ұлы ешті бетінде, мен дұш жылдық бетінім. Ләкін айланың қансырында көгеш, шалқылымнан паябарға өлмедім. Рәхмәт сіңа! Есен болған өзі рәхмәт! Дерек айым, шылай өтті. Ну, бек бүгінде сөзілер бұлды, ұлтмен қаршын дейді боларым. Ну, я бы русскими словами это так. Я тоже написал книгу, тоже о татарах, традиции. И поэтому я вам написал вот такое, которое хотел бы сказать на паучок. Вот, поехали. Писатель, журналист. Жена, мать и бабушка еще кладет слова на чистый лист, которые дышат жизнью, радуя нас да ее. Такой букет бобра, родной язык, любоспевает. Отец, о деревне, о земле, читаешь душой, знаешь. До 20 лет и не сломаться, преследуя цензуры и запрет, преодолевая цензуры и запреты, нет на земле, не может сдаться туда, не зря зовешься. Тепло и свет в сердца нашли очень.